Ассалаумалейкум оқырмандарым, бүгін біз сіздермен көп тәттілерге қолданылатын қайнатпалы крем жасаймыз. Ол үшін бізге сүт, жұмыртқа, ұн, қант, маргарин және ванилин қажет. Алдымен жұмыртқа, қант және ұнды жақсылап миксерлейміз. Кейін 1 стакан сүт құйып, тағы да араластырамыз. Содан соң қалған сүтті ысытып, алдын ала дайындалған массамызды венчиктің көмегімен араластыра отырып құямыз. Массамыз біркелкі қоюланғанша үзбей араластырамыз. Видеода көрсетілгендей қою болғаннан кейін оттан алып маргарин майы мен ванилин қосып, біркелкі болғанға дейін араластырамыз. Бетін міндетті түрде пленкамен жауып, салқындатамыз. Креміміз толық суығаннан кейін қолдануға дайын болады. Бұл крем көбінесе Наполеон медовый бисквитті торттарға жақсы болады. Сонымен қатар эклер сияқты тоқаштарға да арналған. Дәмі өте нәзік, тәтті болып шығады. Жасап көріңіздер. Рецепт ұнаса лайк басып, каналға жазылыңыздар. Назарларыңызға рахмет.